Elhamdülillah ve salatu selamu ala Resulillah. Sizin kilise ağamıza hoş geldiniz. Ara bertiyedim mnemotehnika arkalı jattı. Mnemotehnika degen sizin jadınızda, esinizde bar akbarat ben jana akbarat baylanstırıp jattı da aytadı. Endi jana akbarat ol bizden no, ara bertiyedir ya. Sonu jattağımız gibi otur. Kala jattayımız. Onu özümüzdün tanıs kündelikte tırşılığımızda kör jürgen tanıs biletin zatlarımen baylanıstırıp jattau öte tiyimde adis posip dered. Birinci aliften bastayık. Aliften. Alif ol bine bir karap tursanızlar kılıç kaksaydı. Gördünüzdür mü? Kılıç siyakıldı. Buna mesela hamzası buna olsa alif. Oksaydı ya. Бені бір ұстайтын жер сияқты, мұна болса темірі қылышы. Мұна ғимт дейді ғой, арабша. Ұстайтын жері. Хамза, алиф, яғни қылыш. Бені бір бұл жатта болыңыз. Хамза, хамза бар ғой, сахаба. Сол хамза не істеді? Қылышын алды дейіңіз. Хамза қылышын алды. Сол кезде хамза қылыш, хамза қылыш, хамза қылыш. Яғни не еске түседі? Хамза алиф екеуі бір ғой. Бірден қылыш еске түседі. Бейнесі қандай екенін есіңізге түседі. Жалпы алифті жаттау қатты қиын емес. Қылыш, таяқша деп жаттап алсаңыздар болады. Келесі бә. Бә қарап отырсаңыздар, әткеншекке ұқсайды. Бә әрпі. Әткеншекке ұқсайды міне. Астындағы мындай ғой, столбы, мынау екі бала отыратын жері. Әткеншек сияқты. Немесе ай астында жұлдыз бар. Иә? Жұлдыз бар, айға ұқсайды. Не болса жаттап алсаңыздар болады. Енді қалай жаттайсыздар? Мындай бай жаттап алыңыз. Бала әткеншекте ойнап жатыр. Бала. Б. Түсінді ма? Бала әткеншекте ойнап жатыр. Есте қалды ма? Б. Бала әткеншекте ойнап жатыр. Әткеншек. Бірден Б еске түседі. Бала әткеншекте ойнап жатыр. Келесі смайлик. Т. Әріпі. Т. Ол смайликке ұқсайды. Жымиып тұрған смайликке ұқсайды. Сөйтіп жаттап алыңыз. Т смайлик. Немесе не деп айтсақ болады? Тәтем күлді деңіз. Тәтем күлді. Менің тәтем күлді. Күлді десек смайлик еске түседі. Ал тәте дегенде тә, т әріпі еске түседі. Сонда еште тез сақталады. Келесі сә. Индийский смайлик. Сә индийский смайлик. Не жаттасаңыздар болады. Сә. Сә деген үнді қызы. Сә. Сә деген үнді қызы бар екен. Немесе сән дейдіңіз мысалы. Үнділердің қандай аттары бар? Қыздардың аттары. Немесе еркектің аты мысалы сә үнді дейіңіз. Немесе сәнді үнді қызы. Сәнді үнді қызы. Сәнді үнді. Бүгін ұқсайды иә. Сөйтіп жаттап алсаңыз болады. Яғни бір точка, артық точкасы бар тәйға қарағанда. Сә индийский смайлик. Джим. Ол Ч деген әріпке ұқсайды. Қарасы қарап отырсаңыз міне. Ч сияқылды. Иә? Тек точкасы бар астында, нүктесі бар. Міне Ч. Джим деп жаттаңыз. Джеки Чан. Джеки Чан. Джеки дегенде Дж. Джим еске түседі. Чан деген кезде Ч еске түседі. Сонда Джим ол Чға ұқсайды екен ғой деп еске түсіре қоясыз. Хә
Ол чыға ұқсайды кәдімгі. Мына жерде ха, ха. Қалай айтсаңыз болады. Жаңағы ха, ч. Хачу деңіз. Хачу ғой енді сол. Хачу, хачу деген кезде ха, ч екені еске түседі. Е? Сүйтіп жаттасаңыз болады. Хачу деген деген сияқты. Қалаймын. Сөйтіп байланысып жаттап аласыз. Одан кейін хо әрпі, хо ол жуан әрпі. Ол үстінде нүктесі бар. Оны қалай жаттап аласыз? Бұл да сол хачу деп жаттайсыз ба? Үстінде айтты, үстінде нүктесі бар екенін ұмытпауыңыз керек. Иә? Немесе хаджы. Хаджы тәж. Хаджы тәж. Бене бір хы үстінде тәжі бар сияқылды, қарап отырсаңыз. Тәжі бар қажы деп айтсаңыз болады. Хаж тәж, хаж тәж, е, хаж тәж. Хож, хо, сосын нүктесі бар екенін ұмытпаңыз. Сонда бір байланыстырып жатып алыңыз өзіңізге ыңғайлы қылып. Мысалы хо ч деп айтыңыз. Хо әрпі үстінде нүктесі бар ч әрпіге ұқсайды. Дәл әрпі. Дәл әрпі магнитке ұқсайды, қарап отырсаңыз. Магнит сияқылды. Бет тұрған магнит сияқылды. Қалай жатып алсаңыз болады. Магнит магнит д деп, соны д мен д деген әрппен магнитті байланыстырып бір сөйлем құрып алсаңыз болады. Соған қатысты жаттап алсаңыз болады өзіңізге. Келесі. Немесе в ға ұқсайды. Байқадыңыз ба? Былай кіше еңкейіп тұрған в ға ұқсайды. Еңкейіп тұрған. Өзіңізге фантазияңызға қарай жаттай бересіз. Зәл әрпі неге ұқсайды? Бұл да сол магнит темір тартып тұрған өзіне. Иә? Бұны енді магнит з темір тиін тартып тұрған магнит деп сондай байланыстырып көз алдыңызға жаттап алсаңыз болады. Ро. Ро неге ұқсайды? Ро айға ұқсайды. Жарты айға ұқсайды. Жаңа туған айға ұқсайды айтқанда. Ро. Ро деп жаттап алсаңыз болады. Ро. Ро ай. Ро ай. Рай деп жаттап алсаңыз болады. Рай. Рай. Рай ғой, жаңағыдай жұмақ орысшасы рай. Сонда Р бастапқы Ра деген ол әріптің аты, Ай деген соған ұқсайтын нәрсе. Рай деп жаттап алыңыз. Сонда Ай есіңізге түседі, Ро қалай жазылатынын есіңізге түседі. Зәй. Ай. Зәй. Звезда. Ай деңіз. Зәй деген кезде З деген кезде звезда есіңізге түседі. Зәй деген кезде ай еске түседі. Түсінікті ма? З звезда ай. Зәй деп жаттап алыңыз. Син. Син перде. Перде. Перде деп жаттап алыңыз. Син пердеге ұқсайтын. Былай қарасаңыз. Бүйтіп тұрған перде сияқылды. Син. Бейне бір. Енді қалай жаттап алыңыз. Син перде. Син перде. Солай бір байланыстырып жаттап алсаңыз өзіңізге ыңғайлы. Шин. Дәл сол син сияқылды міне. Иә. Бірақ мына жерде үш нүктесін қалай байланыстырасыз? Мына бер жақта тұрған, бер жақта тұрған не сияқылды? Бір үш шам түсіп тұрған сияқты. Бөлменің ортасынан потолоктан бер қарай үш шам түсіп тұрған сияқылды деп өзіңізге байланыстырып жаттап алсаңыз болады. Көз алдыңызға елестетіп, мысалы шам ретінде елестетіңіз, қабырға потолокта тұрған. Ал мынау ар жағында терезенің алдында тұрған не перде деп елестетіңіз өзіңізге. Сод неге ұқсайды? Ораққа ұқсайды. Көрдіңіздер ғой, орақ сияқылды. Ұстайтын тұтқасы мынау орақтың басы.
Сот орак. Орак сот. Мес кай айтымыз болот? Орак. Саматтын орагы деген сыяк жаттабабыз өзүбүзгө. Дот орак. Дот дегенде сол сот сыякылды, бирок мындай нүктөсү бар, ал коңуз сыяктуу иштеп турган. Эмне бир коңуз деп элестетиңиз. Сонда калай айтасыз? Дала коңузу. Дала коңузу орактын жанындагы деп жаттабыз. Сөйтип дала дегенде дот эске түшөт, коңуз дегенде сол доттун нүктөсү эске түшөт. Осылай өзүңүзгө ыңгайлуу кылып жаттап алсаңыз болот. Та. Та орундукка окшойт, карап отсоңуз. Орундуктун жанынан караганда эки аягы бар орундук сыяктуу. Төрт аягы бар деген. Немесе мягкий знак касайт байт алган. Былай турган мягкий знак касайт. Э? Сөйтип жаттап аласыз. Та орундук. Орундук. Орундукта. Орундукта дегенде орундук сосын та эске түшөт орундукта деп. Сөйтип жаттап алыңыз. Зо. Зо. Ол сол орундук багана төрт аягы бар. Сосын үстүндө доп бар деп элестетиңиз мына. Dot, dop bar sıyaklı üstünde. Bine bir. Sonda orındık dop. Orındık zo. Orındık dot. Sonda bir söz türk etmeyen balans tıp yatta olsanız bu. Miyak kiznak deniz nemesi üstünde nüktesi var. Ayn. Ayn. Nege ıksayt? Kazak tülündeki yege ıksayt. Ayn. Ye degen harfi ıksayt. Немесе қалай айн айн дегенсіз ағайын дегенде айн деген сияқты ғой мысалы ағайын ағайын деген сияқты айн деп жаттап аласыз ба сонда өзіңізге байланыстырып жаттап алыңыз ғой неге ұқсайды ғой сол е әрпіне ұқсайды бір нүктесі бар е әрпіне немесе бір нүктесі түсіп қалған е әрпіне ұқсайды өзіңізге қалай ыңғайлы сөйтіп байланыстырып жаттап аласыз фә әрпі русалка сияқты фә русалка мысалы мына адам денесі мына басы деңіз бейне бір енді бұл фә русалка русалка фея дейсіз дейсіз ба жаңағыдай фәмен байланыстырып русалканы жаттап алу керек қой фә русалка сондай келесі қоф қоф ұлуға ұқсайды ұлу түрі ұлуға ұқсайды иә мына жерде былай айналған қорауы бар мына екі антеннасы бар ұлу сияқты осылай жаттап аласыз ұлу қаф ұлу қаф пен қ мен ұлуды байланыстырып жаттап аласыз ұлу қоңыз дейсіз ба сондай әлде басқа да басқа да әйтеуір бір бірімен ұқсатып жаттап алу керек тезірек кәф неге ұқсайды кәф бейне бір мына в деген әріпке ұқсайды ішіндегісі мына сыртындағысы с деген әріпке ұқсайды с сонда вс деген сияқты да вс түсінікті ғой мына вс бейне бір версус деген сияқты ғой қоса тұрушы еді ғой бір біріне қарама қайшы деп ше жаңағындай қарама қайшы деген мағына береді ғой версус деген бір біріне қарсы деген сияқты сондай мағынада қылып жаттап алсаңыз болады вс деп немесе басқа білмейді екенмін немесе мына жаңағындай джи қылып жаттап алсаңыз болады джи мысалы менің атым серік иә мысалы менің атым серік фамилиям жұмашев ж да жға ұқсайды немесе солай жаттап алсаңыз болады серік жұмаш серік жұмаш значит каф деген сияқты одан кейін ләм ләм әрпі крючокқа ұқсайды іліп алатын крючокқа ұқсайтын осылай түсіндіңіз ғой крючок ләм л деп жаттап алыңыз
Одан кейін мим чыққанға ұқсайды, көріп тұрғандарыңыздай. Басы, денесі, құйрығы. Чыққан. Чыққан Микки Маус. Микки. Чыққан М. Микки Маус чыққан. Нун. Ол бейне бір стақанда, ондай ыдыс сияқты, прозрачный ыдыстар болады ғой. Соған тамшы тамып баратыр бейтіп. Ішіне. Бейне бір стақанда бір тамшы су сияқты. Немесе бір көзді циклоп қосайды. Бір көзді. Бір көзді циклоп қосайды. Көрсетіп тұрғандарыңызды. Суреттегі сияқты. Осылай циклоп, немесе стақандағы су, циклоп деп жаттап аласыз, нун циклоп деген сияқты байланысып жаттап аласыз. Одан кейін хә бір тамшы суға ұқсайды. Хә бір тамшы су сияқты. Одан кейін вау әрпі. Вау тоғыз ұқсайды. Вау тоғыз әрпі саны сияқты. Одан кейін ләм әлиф. Ләм әлиф ол бейне бір. Енді алдында әлиф, әлиф деп қана айта бердік қой, бірақ ләм әлиф деп бөлек қарастыратын бар. Кейде алфавитті, хиджай алфавит бойынша ләм әлифті бөлек қарастырады, әлифті. Яғни мынау әлифтің таяқшасы, мынау ләмдікі. Мынау ләмдікі, мынау әлифтің таяқшасы. Осы мынау ләмнің басы, мынау әлифтікі. Осы ләм әлиф неге ұқсайды? Бейне бір алқаға ұқсайды. Алқаға ұқсайды, көрдіңіз ба? Мойынға тағатын алқа сияқты. Немесе гаммаға ұқсайды. Немесе ө деген әріпке ұқсайды қазақ тіліндегі. Ө деген әріпке. Ағылшын тіліндегі игрікке ұқсайды деген сияқты. Осылай байланыстырып жаттай бересіз. Одан кейін иә. Иә әріпі ол ақуға ұқсайды. Міне. Мына бас сияқты. Ну, олай. Аяқтары. Аққу немесе қазға сондайға ұқсайды. Міне осылай суретпен байланыстырып жаттап алсаңыз, өзіңізге өте ыңғайлы, тез жаттайсыз деген үміттемін. Ондай болса сіздерге сәттілік. Субханакаллаху ва бихамдика, нашаду ан ла илаха илля анта, настағфируку ва натубу илайк.